Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Мынау Колеса kz-тен Шымкент, Астана, Алматыда тұрған, залогта тұрған автокөліктерді қалай көруге болады, сол жайында көрсететін боламын. Көріп, қолдап, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бірінші «Машина» деген ішіне кіреміз және фильтр таңдаймыз. «Показать расширенный фильтр» деген болады, соны басып, мысалы, Шымкент қаласында залоговый автолар көргіңіз келсе, 201, 202, 203 деген текст объявление жазсақ, текст объявление де шығады. Daewoo Nexia дейді, 2011 жылғы, 1.5 механикада, 882 мың теңге. Chevrolet Cruze бар, Nissan Teana бар, Corolla бар екен 4 миллионға, 2013 жылғы, 1.8 американец. Lada Vesta бар екен, Hyundai Elantra бар, Kia Rio 2014, 1.6 автомат, Chevrolet Nexia R3 2021. Мысалға, мына Corolla қызықтырса, ішіне қарай кіріп, суреттерін қарап көресіздер. Сыртында әбден жұмысы бар екен. 3 852 809 теңге дейді. Мына жақтан Тойота 35-тік Camry. Осылай көрсеңіздер болады. Ішіне Android орнатып қойыпты. 3 литр екен объемы. Кредитке первоначально 10% құясыздар. Машина 4 жылға 149 мыңнан түседі екен. Ал көптеу құятын болсаңыздар, например, 2 миллион құятын болсаңыздар, 4 жылға 94 мыңнан түседі, 3 жылға 110 мыңнан түседі, 2 жылға 145 мыңнан түседі, 1 жылға 253 мыңнан түседі екен. Осылай есептеп көрсеңіздер болады. Қарай бересіздер. Если басқа қаладан көргілеріңіз келсе, мына жерге, например, 101, 102 деп Астананың көліктері көрсетіледі. Сол залоговый автода тұрған, залогта тұрған машиналар. Мына Audi A6 тұр екен, 2.6 механика, 1 700 000 деп дейді. Арқасында кішігірім жұмысы бар екен, салонда да жұмысы бар, газ бар екен, сабвуфер усилительмен тұр. Көресіздер. А если ұнатып жатсаңыздар, мына жерде «Позвонить» деген болады. Осы жерде менеджерлердің номері көрсетілген, соған хабарласып, барып көре аласыздар. Алматыныкін көргілеріңіз келсе, Алматыныкін былай тересіздер: 501, 502 деп терсеңіздер, Алматыдағы автокөліктерді көрсететін болады. Hyundai Accent 2014, 1.6 автомат. Де машиналар бар екен. 4 219 200 дейді. 421 920 теңге. Төлесеңіздер, 5 жылға 123 мыңнан төлеп, бөліп бөліп бересіздер. Андроид магнитола орнатқан екен. Тойота 30-дық, 2,4, 2004 жылғы, 374 мыңнан қойсаңыздар, алсаңыздар болады. Құрметті көрермендер, каналыма тіркеліп, қолдап кетуді ұмытпаңыздар.